Ал сәлем, құрметті достар. Ал бүгін біз «Как достать соседа» ойын бастап ойнаймыз. Арнаға қош келдіңіздер. Так, осы бір ойыннан бастайық. Көреміз, қалай болады. Та-та-та-та. Так, ойынның мақсаты мына біздің жаман көршімізге пранк жасау. Неше түрлі пранктар жасау. Оның қазір иті бар екен. Так, үйге кіріп тұрмыз біз. Көршінің үйіне тығылып кіріп тұрып. Енді қазір ойланайық, не бар екен? Қараймыз, былай былай жүреміз. Комод ішін қараймыз. Оның ішінде шариктер бар екен. Мына итті оятып алмауымыз керек. Жайлап башпайдың ұшымен келесі бөлмеге өтеміз. Итті оятып алмай, мына шариктерді алып, мына жерге қойып тастаймыз. Ахахаха. Ахахаха. Қашып кетеміз қазір. Қашып кетеміз де, аламыз да, мында шкаф бар екен. Алып, соған тығылып қаламыз. Так, көрші не істейді екен, қарайық. Төмен қарай өтеді. Бізді көрмей қалды. Бізді көрмей қалды. Ары қарай кетті, жоғары қарай. Жоғары, екінші этажға. Алады да тас құлайды шариктерге. Уху, біздің пранк өтті. Біздің пранк өтті. Йохо! Ура! Біріншісін аяқтадық енді. Ары қарай жалғастырамыз. Так, ага. Так, өзінің креслосында отырады екен дейді де. Көрейік, келесі ары жағы қалай болады екен. Так, так, қарайық. Мгм. Есікті ашып кірдік. Так, үйді қарап шығайық әуелі, иә. Мына жақта ванна бар, жоғарыда өзі отыр, телевизорын қарап, кухнясы мында, мына кіреберіс. Кіріп қарайық. Так, мынаның ішінде грелка ма, сондай бірдеңе да? Мында тауып қалайық. Жоқ, шыға беруге болады. Мында қайтып барамыз. Мында төрт деп тұр. Төрт. Жоқ, қаштық, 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 ұсталып қаламыз әйтпесе. Мынаған кірейік. Не бар екен, көрейік. Мынаның ішін ашып қараймыз. Клей бар екен, суперклей. Оны не істеуге болады, суперклейді? Так, келесі мына телевизор қарап отқанда жоғарғы бөлмеге барамыз. Кухнясына. Мына қашамыз, қашамыз, қашамыз. Қашамыз, қашамыз. Күтейік, иә, осы жерден. Осы жерден күтейік кішкене. Так, менде ой бар, мына клеймен қазір бинокльмен клейлеп тастайтын боламыз қазір. Так, тек кетіп қалсын, күтейік. Так. Аха. Клейді аламыз да, бинокльмен клейлеп тастаймыз. Ура, қарайық, ішінде не бар екен. Жұмыртқа бар екен. Жұмыртқаны мында салып кетеміз. Микроволновкаға. Сонда жұмыртқа жарылады. Қашамыз. Енді қарайық. Не істейді екен. О! Жынданып жатыр. Так, біріншісі өтті, төрттен бір. Бинокль енді. Екінші пранк. А, а, шықпайды, көзіне жабысып қалды. Екінші пранк өтті. Қатты жынданып отыр. Екінші пранк өтті, екінші пранк. А, енді не істейміз? Так, енді ана бөлмеге бару керек. Так, күтейік, иә? Күтейік, күтейік қазір. Қазір кетсін, сосын мыналар жасаймыз. Әлі екі пранк жасауымыз керек. Так, кухняға кетті. Біз кіріп кетеміз артынан. Так, барамыз да, телевизорын қойып тастаймыз. Мынаны аламыз, тастап кетеміз отыратын жеріне. Қаштық, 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 қаштық. Шкафқа тығылып қаламыз. Мә, жынданып отыр. Үшінші пранк, үшінші пранк. Енді орнына отырған кезде пух, жарылады. Бана тастап кеттік орнына. Ура! Ура! 4 пранктың бәрін жасадық. Қалай, достар, ойын ұнады ма? Осы арнада тағы осы ойынның жалғастары шығады. Осы арнада болыңыздар, арнаға тіркеліңіздер. Әлі талай қызықтар болады. Ал, көріскенше.